Қызылорда Жезғазған автожолын қайта жаңғырту жұмыстарының сыр өңірі аумағында біраз бөлігі бұйыл пайдалануға беріледі. Бүгінде үш учаскеде үш қабат асфальт төселіп, көлік қозғалысы үшін ашылды. Ел үшін маңызды жоба қашан аяқталады? Аймақтағы тілшіміз Әділбек Серікұлы ауқымды жұмыстарды көзбен көріп қайтты. Қызылорда облысының шекарасынан Бетпақталаның азап жолы аяқталады. Әрмен қарай сыр өңірінің орталығына дейін темір тұлпарлар мынадай тақтайдай тегіс асфальт жолмен жүйткейді. Мердігер мекемелер бүгінде 90 шақырым жолды пайдалануға беріп отыр. 50 жылдан аса жөндеу көрмеген жолдың жайын екі қала аралығында қатынайтын жүргізушілер жақсы білет. Жезғазған бағытынан шыққан жолаушылар Қызылорда облысы деген жазуды көргеннен көңілі жай табады. Өйткені жаңа асфальт жолдың сапасын көлік тізгіндеген азаматтар жоғары бағалап отыр. Сапасы өте тамаша. Ризамыз. Границаға жетеміз, болды, уже үйге келдік деп есептейміз. Егер жол бітсе, шығын біраз азаяды. Еще уақыттан да өтеміз. Жалпы Қызылорда мен Жезғазған аралығы 424 шақырым, соның облыс аумағына тиесілі 192 шақырымына қайта жаңғырту жұмыстары жоспарға сай жүріп жатыр. Үш учаскеде мердігерлер жұмысын аяқтауға жақын. Жұртшылық асыға күткен жобаны сала министрлігі одай назарында ұстап отыр. Мердігер компаниялар жолды абаттандыру, асфальт төсеу жұмыстары сияқты жұмыстар жүргізіп жатыр. Құрылыс жұмыстарына 700-дің үстінде адам жұмылдырылған, 400-ге жуық техника жұмылдырылған. Жалпы жобаның аяқталу мерзімі Қызылорда облысы бойынша 2025 жыл деп есептелінген. Күре жолдың сапасына жауапты мамандар жыл басынан бері құрылыс материалы мен асфальт жабындысынан 4000-нан аса сынама алып зертханалық тексеруден өткізген. Нәтижесінде мердігер компаниялар өз қаржы есебінен 167 миллион теңгеге анықталған кемшіліктерді қайта қалпына келтіріпті. Ен далада әлі де қызу тірлік жүріп жатыр. Өйткені жыл соңына дейін асфальт жолдың ұзындығын 140 шақырымға жеткізу жоспарлануда. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда облысынан.